Өлбіреген жұмсақ бауырсақтың рецептін іздеген болсаңыз, дәл таптыңыз. Осы рецепт арқылы жасап көріңіз, сізге міндетті түрде ұнайды деген сенімдемін. Бұл бауырсақтар 2-3 күнге дейін қорғап, қатып қалмайды, тіпті сізге де қонақтарыңызға міндетті түрде ұнайтын болады. Ал ендеше бастадық. Ең алдымен сүтті жылытып аламыз. Жылы сүтімізге дрож, қант, тұз, сармай және бір жұмыртқамызды қосып араластырамыз. Тұз бен қант ерігенше жақсылап араластырамыз. Каналды қолдау мақсатында жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін қарап шығамыз. Осы рецепт арқылы міндетті түрде жасап көріңіздер. Қантымыз бен тұзымызды ерітіп алдық. Енді аз-аз мөлшерден ұнды қосатын боламыз. ұн көз мөлшерімен қоса бересіздер. Қолға жабыспайтын жұп-жұмсақ қамыр илеуге тырысыңыздар. Қамырыңыз қатты болып қалмаса болғаны. Бауырсақтың жұмсақ үлбіреген болып шығуы қамырыңыздың жұмсақтығына байланысты. Жұмсақ дегенде аса жұмсақ емес, енді қолыңызға жабыспайтын болса, ол уже қамыр дайын деген сөз. Осылай аз-аздан ұнымызды қосып отырып, жұмсақ қамыр илейміз. Ыдыстың шетін тазалап отырып қамырымызды илеп алдық. Қамырымыздың бетін жауып, енді бір жарты сағат 40 минутқа жылы жерде қалдырамыз. Қамырымыз көтерілуі керек, яғни ашуы керек. Енді көтерілген қамырымызды өзімізге керекті бөлшектерге, домалақтарға бөліп алып, осылай оқтаудың көмегімен жұқартып отырып жаямыз. Аса қатты жұқартып жібермеңіздер. Бауырсағымыз кішкене қалыңдау болса, тіпті әдемі жұмсақ болып шығады. Жайып алған қамырымызды өзіңізге ұнаған пішінде кесіп аласыз. Мен сияқты осылай ромбик етіп немесе домалақ пішінде кесіп алсаңыздар да болады. Кесіп алған қамырларымызды міндетті түрде бетін жауып, тағы да бір 15 минутқа қалдырамыз. Орамалмен бетін жауып 15 минутқа қалдырамыз. Кесіп алған бауырсақтарымыз кішкене көтерілгеннен кейін, осылай 10-15 минут тұрған соң қызып тұрған майда екі жағын аударып отырып пісіріп аламыз. Бауырсақты салған кезде бір жағы толық қызармай жатып, кішкене қатса болды, екінші бетіне сразу аударып, екінші бетін толық қызартып алыңыздар. Себебі бірінші бет толық қызарғанша күтетін болсаңыздар, бауырсақтарыңыз бірден ісіп, ортасы тесік болып қалады. Сол үшін солай істеген маңызды. Екі бетін қызартып аласыздар, дәл осылай жасап көріңіздер. Бауырсақтарымыз дайын, үлбіреген жұмсақ бауырсақтарымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге Азиза. Каналға жазылып кетуді ұмытпаймыз. Көп рахмет. Сау болыңыздар.